Осыған дейін жер бетінде талай рет қауіпті эпидемиялар таралған, адамзат түрлі дәуірлерде жаһандық індеттермен күрескен. Тарихи деректер осыны дәлелдейді. Тақырыпты Нұргүл Құдайбергенқызы сабақтайды. Адамзат осы уақытқа дейінгі даму тарихында 10 шақты індетті басынан өткеріпті. Қазақ халқы да жұқпалы індеттің талайын көрді. Қазірде сондай бір кезең. Біз бұқаралық ақпарат құралдарында қашықтан жұмыс істеудің түрлі тәсілдеріне көшіп жатырмыз. Міне тарихшы ғалым Мұхтарбек Қарпықұлымен байланыстамыз. Мұхтарбек Қарпықұлы, қазақ та талай індетті көрді. Ол кезде өзге елдермен байланыс жасап, бәрін біліп отыратын мүмкіндік болмады ғой. Сонда аурумен қалай күрескен? Холера біздің жерге де келген жағдайлары болған. Осы өңірде Ертіс бойында да мына енді оба көбіне Қазақстанның батысында сол ертеден обамен күресетін станциялар жаңағы патша заманында Батыс Қазақстан Оралдың мына Ақтөбенің жерінде салған Сибирская язва орыс тілінен шығып тұр, төрт аударған Сібір жарасы осы ретінде қолданады. Енді бұл қазақ оны күйдіргі деген малдан адамға жұққан, сондықтан қазақ емшілері жаңағы басында адамның денесінде әр жерінде пайда болған кезде тоңпайып соның алдын алуға тырысқан, жаңағы соны сол жерді күйдіретін болған, күйдіріп аға мүсәтір салып енді ары қарай жібермес үшін сосын бетіне осында қойдың құйрығы дегенде керемет нәрсе, қойдың майы, соны жағып тартып тастайтын болған. Чешекпен күрескен, чешекпен ауырған адамдар елдің барлығы алысқа кетіп қалады да жаңағы аурудың жанына чешекпен ауырған адамдардың өзін тастайды. Өйткені чешекпен ауырған адамдар екінші қайтара ауырмайтын болған, оны қазақ жақсы білген. Оба болған кезде көп жағдайда ондайларды тастап кететін болған. Ел қашады кәдімгідей, басқа жерге қоныс аударады. Жаңағы адамдар оқшаулайды. Рахмет, Мұхтарбек Қарпықұлы. Ол замандарда да қазақ індеттен барынша оқшалану арқылы қорғанған екен. Қазірде әлемді әбігерге салған індеттен сақтық шаралары арқылы құтыла аламыз. Сақ болыңыздар, үйде болыңыздар.